Тін мамандары сауатсыз деген қалыптасқан пікір бар. Бұл тұрғыда не айтар едіңіз? Дінтану сабағының өзінің мәні мен мазмұны қандай болу керек деген де мәселе туындады. Мынау бізде тағы бір оқу орны бар, Нұрмы Бәрәк. Сол жақтағы бір кісілердің айтуынша бұл өте тар мағынасындағы діни білім беру керек дегенге келтірді. Бүкіл жәлдегі теологиялық сипаттың құрамдасы басым болу керек дегендей неде келтірді. Ал біз бұның зайырлық сипатында болу керектігін айттық. Теологиялық да болу керек. Бірақ зайырлық сипаты да басым болу біз соны қолдадық. Дінтану деген сөздің өзі, тану деген тіркестің өзі қабылданып кеткен бір зайырлық сипатты білдіріп тұрады. Сондықтан егер біз енді тек жәндегі діни біліммен оны шектеп қоятын болсақ, онда біз алға онша жылжай алмаймыз да, қайтадан сол орта ғасырға қарай шегіншектеп, тартыншақтап, ал бізге ол бәсекеге қабілетті осы заманға сай қазіргі заманның ғылымы мен технологиясын жетістіктерін игерген заманауи парадигмада талдап түсіндіре алатын мамандардың болғанын біз қалаймыз. Енді көп қазір басқа ғылым білім ошақтарында сол Қазақ ұлттық университетінде Түркістандағы Қожа Ахмет Ясауи атындағы халықаралық қазақ түрік университетінде, мына Гумилев атындағы Еуразиялық ұлттық университетте бакалавриат пен магистратура дайындайды дінтану мамандықтары бойынша, мен білуімше, және бұлар сол көбінесе зайырлы сипатта оқытады. Әрине бұл жерде теологияда, теорияда қатар меңгеретіндей сондай маманның болғаны жақсы болашақта. Әйтпесе біз көріп жүрміз, бір жағынан ақсап жатады. Мейлі ол Мысырда жаңағы мықты оқып келгенмен мына ғылыми сараптамалық мақалалар жазу барысында көп ғылымның мінезлерін өлшемдеріне сай келмей жататын жақтары бар. А мына жағынан қарасаңыз, ғылымды жақсы игергенмен арабтың тілін, филологиясын, оның терминологиясын, текстологиясын оның бәрін меңгермесең, ол жағынан да ақсайсыз. Сондықтан осы мәселе болашақта бір шешімін табу керек деп ойлаймын.